Ал отандық дизайнер Құралай Нұрқаділова қол жетінді баға арқылы жаңа топтамасын хитке айналдырмақ. Тіпті сәнгердің өз тұтынушыларына тиімді ұсынысы да дайын. Өнерпаздың соңғы коллекциясымен тың жаңалықтары туралы тілшіміз тарқатсын. Отандық сән әлемінің алғашқы қарлығаша Құралай Нұрқаділова әріптестері арасында әдеттегідей бірінші болып өз саласында төңкеріс жасамақ. Дизайнер бұдан былай сапалы дүниелерді қолжетімді арзан бағамен ұсынуға ниетті. Мен бұл топтаманы гардероб деп атадым, себебі ұсынылып отырған киімдер әр адамның гардеробында кездеседі. Олардың сапасы люкс болғанымен бағасы қолжетімді, яғни кез келген адам сатып ала алады. Сәнгер аталмыш топтаманың тұтынушы сұранысынан туындағанын жасырмайды, себебі әдемі киінуге әркімнің таласы бар. Жеңіл жейделердің бағасы 5500 теңге, жалпы осы топтамадан киіну үшін 15000-ға жоқ теңгеңіз болса жеткілікті, ал ең қымбат дегенде шамамен 35000 теңге болып қалар. Ұзақ уақытқа көзден таса болған дизайнер ең соңғы Динара Сәтжан ұйымдастырған Monaco Fashion Night-та өзінің жеке коллекциясымен төбе көрсеткен болатын. Отандық жеті сән үйін бір алаңға жинаған көрсетілімде Құралай Заманбекқызының қатысуы тегін емес. Себебі ол осы сәттен Динара Сәтжанмен бірлескен жұмысын бастап кеткен. Біз Динара Сәтжан екеуміз серіктестік жөнінде 5 жыл бұрын сөйлескен болатынбыз. Алайда ол кезде коллекциямыз дайын болмады. Енді көріп отырғандарыңыздай бірге жұмыс істейміз. Құралай Нұрқаділова жеке коллекциясының арнайы көрсетілімін ұйымдастыруға әлі асықпайды. Айтуынша, онсыз да жеке әрі мемлекеттік тапсырыстары өте көп. Алайда дизайнер халықты қолжетімді киіммен қуантуға уақытта болған мүдделі.